Қызылшаға қатысты эпиджағдай әлі де тұрақсыз. Бүгінге дейін 600-ге жуық адам індет жұқтырды. Басым бөлігі балалар. Қазір стационарда ем алып жатқандар көп. Ақылатылар қызылшаға қарсы екпе салдыруға шақырады. Ауруға шалдыққандардың 80% екпе алмағандар. Жыл басынан бері 579 дерек тіркелген. 1 қыркүйектен бастап 271 мектеп оқушысы қызылша жұқтырған. Мамандар аурудың топ ішінде тез таралуы кездеспегенін айтып отыр. Дегенмен сақтанып жүрген абзал, ауру белең алып кетпеу үшін бірден бір шара вакцина салдыру. Адамға тез тарайтын ауру және ауа арқылы, ауа тамшылары арқылы беріледі. Бұдан қорғанудың жалғыз жаңағы әдісі ол вакцинация. Сондықтан вакцинациядан біз тағы да сұраймыз вакцинация алуларыңызды жергілікті жердегі емханаларда және де өз балаларыңыздың егер де вакцинация алмаған күмән болса, вакцинация алмаған жағдайлар болса, вакцинация алуды шақырамыз. Өйткені бұл инфекция тағы да айтыламын, адамнан адамға тез тарайды. Егер де адам жаңа вакцинация алмаған адам ауру адаммен жанасында болса, ол 100% ауыратынын естеріңізге саламыз. Ауа тамшылары арқылы берілетіндіктен ауру өте тез тарайды. Клиникалық белгілері жоғары тыныс жолдарының қабынуы, қызу көтерілуі, кейін денеде қызыл бөртпенің пайда болуымен ерекшеленеді. Науқастардың 10%-ында мынадай қауіпті асқынулар кездесуі мүмкін. Біздегі асқынулардың бірі бұл атит. Көп жағдайда кездесетін. Бұл бізде кездесіп жатқандардың көбісі бізде пневмония және қауіпті аурулардың қатарына жатады. Бұл менингенцефалит көріністері. Міне осы тараптан осындай қиын, ауыр асқынулармен қолайсыз жағдайға алып келетіндігін ескертуім келеді. Жаңа ғана аталып кетті, арнамалы бұл ауруда ем жоқ. Бұл аурудың арнамалы еміне жатады алдын алу вакцинация. Өкінішке орай жаңа атап кеткендей 80%-ымыз біз екпе алмағандар. Қазір 136 адам стационарлық ем қабылдап жатыр, оның 118-і бала. Осы жағдайды, эпидемиялық жағдайды ескере отырып, облыс бойынша 236 кереует дайындалды. Оның 51-і ересектерге, 180-ші балаларға арналған болатын. Ақтөбе қаласындағы шағала санаторий базасында 135 кереует, оның 25-і ересектерге, 110-і балалар. Аудандар бойынша 101 кереует бар. Барлық аудандарға бірдей кереует бөлінді. Айта өтек, осы жылға 90 миллион теңгеге 30 мыңнан астам екпе сатып алынған облысы қоймада сақтаулы тұр. Жансая Әбдікәрім, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.